емес, шапалағына ырзамын ағайын деген. Сондықтан ақындарға шапалақпен қошеметтен үлкен дем беріп отырыңыздар. Шырымды осы ауылға бағыттағам, мен енді бар өнерге ол салып бағам. Армысың отырардың ұрықтен ол, ұлына жаманға бақ қамытпаған. Жолыма қамшы басып шапалақ бер, шапалақ ұрған сайын ол шабыттанам. Ол ұлылардың мекені осы ауыл, әрқашан шын мықтысын анықтаған. Қара көз қандастарым қолдау берсе, ендағы қара өлеңгау жалықпаған. Ұстаздың ауылында бір шапсек бір шабайын, қыранен қиясын ауғалықтаған. Бәріне басын иіп ол сәлем берді, жүзгейла салмағы бар арық балаңа. Мен қалай таңды бүгін атырмайын, ініме азуымды батырмайын. Ағайын атым тұрар болса дағы, отырарға келгесін отырмайын. Басқадан тұрғаннан соң төбеңдейік, біз несін ел алдындау төмендейік. Ордалы отырардың жеріне кеп, біз енді жақсылыққа елеңдейік. Бетіңдағы сауатты көптен берген, сондықтан айтар сөзгау тереңдейік. Екеумізге бегарыс ұстаз еді-ау, ағамды қар өлеңгау шебердейік. 20 жылдық кездесумен басы да ауырып жүр, ал біз болсақ өлеңдау шегермейік. Сондықтан бүгін бекең бізге көмек бере алмайды, сонда да топтан озған ерендейік. Шұғайып бегарыске басымызға, барлашымен бермей, бүгін бере алмайды өлең қиып сөйлесек, бабалардың жұрнағын сап, ел есінде қалса екен мұндағы сәт. Өлгейден оралған шын бауырымен, халықтың жайындағы жырла бір сәт. Алағайын әзілдесіп біз отырсақ, сен енді жақыт жырдау тыңда бір сәт. Алмадайын домалап мен келгенде, қасымда сен отсың ғой тұрмақ ұсап. Қырандай қасыңа кеп мен қонғанда, қырайып сен отырсың тырнақ ұсап. Әйтеуір қар өлеңге мамансың ғой, шұғайып бұлағаңа адалсың ғой. Монғолиядан оралған бауырымен, Қаратау өзеніндей ағасың ғой. Ол жақтағы қазақтар мал бақып шын күн көреді деп, жырдың отын маздатып жағасың ғой. Жоқ дегенде мың шақты қойы бар деп, мақтанғанда өзіңше қалалсың ғой. Ет жеп өскен шұғайып мен болам деп, біздерге бірер өлең табасың ғой. Ет жеген балағашын ұқсамайсың, әйтеуір тіліңменен шағасың ғой. Шұғайып ет жеп өскен жігіт емес, шөп жеп өскен Қытайдан да жамансың ғой. Сен не деген
сабағанда санаңыздың тарлығы байқалып тұр шөп жейтін қытайларға балағанда ал енді сен мынаған жауап берші өмірді айтыс салмаққа қараған ба жасымнан топқа түскен құлын едім өкпемді түйіп алып орамалға өзіме артық етті қажет етпей жарап өскен жігітем аламанға жақсы сөз болса егер көріп тұрған өлеңмен тұрғызайын беріп қорған ассалаумаған үкім барша ағайын жиылып бұл араға көрік болған тектеден қалған тұяқ емес педік намысты жібермейтін беріп қолдан қазақтың құл болып жүрген баласы да қан болып уәдеге беріп болған сондықтан құлагердей көсілейін алдыңда жақсы өлең өріп қолдан алып тұғыр айдаһар келсе дағы санамызға жақсы сөз келіп қонған атам қазақ анасы демеп педі арыстанның өтіне жерік болған қилалидым тұрарды сөзбен кетсем түтіп анып өткір өлеңмен мытып алып жардай боп қай жылғадан шыға келдің мұнда келген халықтың құтын алып кешегі дәуді жеңген қаңбақ шалса мынанын жіберейін сусын алып төбесіне шығып ап төбештейін алыпты айламенен ұтып алып қампиған қарныңа қарап тұрып ойпыр-ай не деген деп чытынадық сен өзі бұл араға келгенбісің өгізді өлтірместен жұтып алып қилалидым шұғайып емесен ғой жаман ағаң ағасын қалай бағалаған өгіз жұтқан баласың деп қояма сахнаға шыға сап қабалаған бола мекен ұлылар мекенінде ағаңа артық сөйлеп жаралаған өгіз жұтқан адамнан қорықпашы деп тұрар жырдың бағын жағалаған өгіз жұтқан адамнан қорықпашы деп тұрар сөзім бұлай саралаған елдің қамын ойламай түйені де түгіммен жұтып қойған ағалардан шұғайып қалай ой толғайды қара қамшы тигендей қайқаңдайды ағаңның жағасынан алып жатсың үйсемінің бағында жайқалмайды қабанбайға ұқсаған ағаң едім деп тұрар сөзің әрмен саралайды бұл өзі інім ғой деп сыйласам да сахнаға шығып ақ ой толғайды өзімді күнде айнадан көргесім бе өзіме толықтығым байқалмайды ау ағадайдым ұстазға басын иген даналар бар ұстаздан тәлім алған бабалар бар білім теңіз дейміз ғой мектепте ме бұл күні сол бір сөзді саралау бар ертеңін ойлап жүрген ел болсақ та білімі құрғап тұрған жағалау бар 31-ші каналдан күні кеше мектеп жайлы ой айтқан даралар бар Алматыда атан емес оқушылар шеру жасап үкіметін бағалау бар көтеріліс жасапты оқушылар осылай үкіметін тағалау бар білім алам десе де жас ұрпағың қалтасын ойлап жүрген ағалар бар
100 мектепті саламыз дегенменен жоғарыда бірін-бірі алалау бар. Біздің мектеп құлағалы тұр деп айтады, бүлдіршіннің жүрегін жаралау бар. Мынандай 3 қабатты мектеп түгіл, отырарда осындай мектеп бар деп айтсаңыз сенбейтұғын балалар бар. Иманды болсам Аллам қарасады, бұл сөзім шындыққа кеп жанасады. Мектеп түгіл кітапқа жарымай жүр, қалайша шырқалады алаш әні. Қайран қазақ халыққан болашағын ойлас екен, өсіп мынау келгенде балас әні. Бүлдіршіннің бүгін болашағы жарқын болса, ертең саған биіктен жол ашады. Ұрпағыңның тамырына балта шапсаң, қазақтың бұлыңғыр ғой болашағы. Ай-ей-ей-ей-ей. Ел алдында айталсақ шақытты ой, дейтіндей сұлу сөзден татыпты ғой. Көбесінен азмаздап су кетсе де, мынадай 3 қабатты мектеп бар. Бұл елдің ұл мен қызау бақытты ғой аладайдым бей. Шұғайып сақынаға төрлеймісің, сен бүгін алға қарай өрлеймісің. Бұл күні Түркістанда үстузенсің, аламанда бір шауып телеймісің. Одан қалса бос бойдақ белбеу едің, ағайын сенемісің, сенбеймісің. Мен саған бір ақылды айдайынша, құлақ түріп сол үсті жөндеймісің. Бақытты отырардың қызын алып, бойыңдағы қуатты бермеймісің. Мына отқан бұл жақта жұмақандай көкеңіз бар, көкеңе бір қыдырып келмеймісің. Бұл көкең бір аруды тауып береді, інім-ау сенемісің, сенбеймісің. Беделді бегарысты қайна қағып, қар өлеңнің бауырын тілмеймісің. Ордалы отырарға күйеумін деп, аяғыңды алшаңдап жүрмеймісің. Ай-ей-ей-ей. Көздерің жатпасыншы қаза болып, келген соң бұл араға маза болып. Отырардың бір қызын ал дейдім да, бұл сөзің жатпас маған жаза болып. Негізі бұл да жақсы ой екен ғой, санамызға қонды ғой база болып. Қоңыраттың бір қызын алып алып, күйеу бұл жатпаймын ба қаза қонып. Екеңе күйеу болған бұлай күрсін, әйгілі шыңға ысқан мен, бажа болып күйләлейдім дей. Үйлен деп жатса тұрар құлатаңда, жігіттік намысымды құлатам ба. Құдай жазса бір күні үйленерміз, ал тұрар асықпашы мұрат алда. Жұмақанға қыз тауып бер деп айтпайды ғой, бұл тұрар сөзін солай жұбатама. Маған қыз тауып беру қиын емес, ауылдан мұзы ашқан Жұмақанға қиләлейді. Келген соң отырардай дара белге, құдайым тілге тиек сала көрме. Бұл мекен алыптардың мекені ғой, айтпасам да белгілі санал елге. Кешегі батыр бабам қайырқандар мініған жауға шапқан қара керге. Қанша тарихын басылып тас бетіне, қанша тарихын сіңдеген қара жерге. Сондықтан да аңдықпас аяғыңды, бұл жерде тұрар албасы шаба берме. Ал енді сөз сұрасаң Жаһангерден, осылай сіздер жаққа сапар келген. 20 жылды еске алып замандастар, ақындарды шақырып шахан берген. Менде негіз толып ем 20 жасқа, сондықтан жөн болды ғой ата жіберген. 20
батсың тереңіне, Шыңғысхан мен бажа болам дейсің, жыр құйып әкелгендей шелегіңе. Осы елді отырарды қиратқан Шыңғысхан ет, шоғайып қоса көрме өлеңіңе. Мен сені жыр төгеттеп отырсам бағал елге, мен сені тегеп отырсам санал ерге. Бұл елде Шыңғысханды айта көрме, қазықтай қағып қояр қара жерге. Келе сап сағынадан наздандың ғой, інім-ау мынау жерде жаз болдың ғой. Жұмекең жұмақан бір келіншек табады деп, өзімше сағынадан мәз болдың ғой. Нөсерлетіп жырларын жауып берсін, ағасы бұның ойын бағып келсін. Мықты болса шұғайып мына жерге, Қаратау өзеніндей ағып келсін. Жұмақан бір келіншекті тауып берет деп айтасың, ол сөзге мына тұрар қауіп денсін. Жұмекен келіншекті табар болса, баласы Жұбайханға тауып берсін. Деймісің басымызға ырыс қонды, деп жүрме мына ойың бұрыс болды. Екеуміз де Бекарыстың шәкіртіміз, сол жағын айта кеткен дұрыс болды. Тұрардың кетпесе де ақысы көп, демеші мына ойдың қапысы көп. Бұл елден қыз алатын шамасы жоқ, Шоғайыптың бірақ Шыңғысханмен бажа мынау болуға қақысы жоқ. Бекарыстың ең үлкен шәкірті де мен едім ғой, деп жүрме кетіп жатқан ақысы көп. Қазақта ұстаздан шәкірт озат деген сөздің Бекарыс екеумізге қатысы жоқ. Бұл тұран ойын солай қайымдатқан, айтатын жырындағы пайымдатқан. Мен бала қар өлеңнің тұлпарына менді міндім, Бекарыс бар қазақтың ойындатқан. Өнердің өлкесіне жол алғасын, өлеңнің көрпесіне оранғасын. Сөз соңында айтайын бір тілекті, шайырлар айтар жырын доғармасын. Шабытым елді келіп жатқандай ма, өлеңнің домалатып оңалмасын. Отырардың қалқына бақыт тілеп, басыңдағы бағыңда жоғалмасын. Қазақты қансыратқан қайғы жылдар, менің байтақ еліммен оралмасын. Шоғайып көрсеткендей өнегесін, өлеңнің келіп жатыр керегесін. Жарықтық Шыңғысхан мен бажамын деп, өзінде бір биік ау теңегесін. Осы елден қыз алсаң бақытты бол деп тұрар, жырдың тартқан тартсын жеребесін. Өзіңе мен тастайын бір әзілді, ағасы көрсеткендей өнегесін. Шыбын аулап жеп жүрген студентсің, байғызау қалың малға не бересің. Қалың мал деп отырар тебінген ет, өзінше билеген боп көрінген ет. Алаға қалың малға алаңдама, аман болсам мұндағы елім берет. Мен негіз отырарға келіп тұрам, келген сайын төрінен орын берет. Отырардың кеңпейір қалқысындай қыздары тегін тапса, тегін берет. Санасыздың ақылы ұшақ басып, тұрарды кетпейінше құсап қашып. Екеуміз бір қазанда қайнап өстік, өлеңменен кетпейіп пышақтасып. Сенде Бекарыс ағам құса биік көрініп, өнерде жолың болып ұшақ қашып. Осымен сыйластықпен тарқасайып, қол алып сақынадан ұшақтасып келер едім.
тілек айтып жатсың адал құсап, өлеңің бойыңнан шын таралғышақ, осы елге күйеу болсаң бола қойшы, ойыңа кеп жүрмесін арам бір сәт, отырарды қиратып жүрмегейсің, әйгілі Шыңғыс ханшың бажаң бұзаға ел.